Облыс орталығында Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің жалпы редакциясы мен отандық арнаулы қызметтің хроникалары, адамдар, оқиғалар, фактілер туралы хикаялар, мемлекеттік шекара кітаптарын тұсаукесері өтті. Кітаптарда ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге және мемлекетіміздің шекарасын қорғауға лайықты үлес қосқан жандар туралы айтылған. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында жарыққа шыққан басылымдарға қазіргі уақытта құпиясыздандыруға жататын оқиғалар ғана енгізілді. Кітапта оқиғалар мен фактілер, нақты деректер және оған тікелей қатысқан азаматтардың эмоциясы қатаң деректі стилде мазмұндалған. Борышын мінсіз орындап жүрген жандар туралы кітаптың тұсаукесері Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінде өтті. Осы тарих қалу керек. Ел үшін, жастар үшін, әсіресе мынау білім саласында, ғылым саласында жүрген мен үшін үлкен табыс, қатты қуанып отырмын. Мынау кітаптың авторларын жазған азаматтарға осыны қалдырмай, бәрі елге тарасын деген азаматтарға көп-көп рахмет. Азаматтардың бейбіт өмірі үшін күресіп жүрген ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері туралы халық аз біледі. Осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында комитеттің облыс бойынша департаменті қаладағы кітапханаларға отандық арнаулы қызметтің хроникалары, адамдар, оқиғалар, фактілер туралы хикаялар, мемлекеттік шекара кітаптарын тарту етті. Бұл қызмет ұлттық қауіпсіздікпен байланысты болғаннан кейін көп құжаттарды бізге қол жетімді емес, сондықтан мына кітап арқылы осы өзіміздің елімізде Шығыс Қазақстанда болған оқиғалардың астарлы жағынан құжаттардың негізінде жазылған еліміздің тәуелсіздігінің 30 жылдығында осындай кітапты қолға алған өте маңызды біздің еліміз үшін, болашақ үшін. Салтанат шара барысында отан алдындағы борышын мінсіз атқарып жүрген қызметкерлер Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің алғыс хатымен арнайы төсбелгімен марапатталды. Ал қызмет барысында қаза болған әскерилердің жақындарына естелік сыйлықтар табысталды. Негізін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қалаған нығайту бағытын президент Қасым Жомарт Тоқаев жалғастырып келе жатқан мемлекет егемендігінің баянды болуына олардың қосқан үлесі ұшан теңіз. Бейбіт өмір үшін ұлттық қауіпсіздік комитетінің мамандары мен шекарашылар аянбай еңбек етіп келеді. Олар күні-түні ыстық суыққа қарамай қызмет атқарады. Олар бейбіт күннің батырлары. Мирас Марғалиев, Қуаныш Амантайұлы, Александр Каримов, Алтай ақпарат.